Үнемі тиын тебен дәметіп тұратын жол полициясы қызметкерлері министр Қалмұхамед Қасымовтың әбден қаһарын іліккен сияқты. Бүгін генерал-полковник жемқорлықты жою үшін барлық полицейлерді жұмыстан қууға дайымын деді. Ал депутаттар болса жиі заң бұзатын нәзік жанды жүргізушілерге шүйлікті. Бір қолында темекі, екінші қолынан телефоны түспейтін қыздар қай сенатордың ашуына тиіп отыр. Әріптесім Әли Әшім біліп келген еді. Қасымов сенатқа бүгін жалғыз келмеді. Орынбасары, бөлім басшылары, комитет төрағасын түгел ерткен. Алғашында министрмен қол алысып, құшақтасып жатқан депутаттар жиын басталған бетте бас салды. Тиын-тебен дәметіп тұратын полицейлерді сынаған сенатор Грузиядан үлгі алыңдар деп еді. Министр ашуға мінді. Грузию ездили мы, неоднократно наши сотрудники ездили и комиссионные ездили со всех служб. Там они сделали что? Просто уволили всех полицейских, в два раза подняли зарплату и снова набрали. Пожалуйста, мы готовы на это пойти. Готовы уволить всех. Да. Ашуланып отырған министр ғана емес, Қасымовқа сұрақ қоямын деп сенатқа арнайы келген мәжілісмен Мұхтар Тінікеев. Ақша жасауға ыңғайлы жерлерде ғана өріп жүретін полиция қызметкерлерінен шаршаған. Создается такое впечатление, что ваши патрульные службы лишь на жирных местах стоят. К примеру, трасса Астана-Караганда. Ограничение 50, не выше знак стоит, и обгон запрещен. И там 8-9 экипажей у вас патрулируют. Көлік ішіндегі заңсыз келіссөздерді құрту үшін түбіртек толтыруды алып тастау да көтерілді. Бірақ министр әр жол инспекторының төсінде камера бар, бәрі бақылауда деп қоймады. Оны өшіріп тастайды деген журналистер сауалына да Қасымов бой бермеді. Как только он выключает, там должны в центре показать, что он выключил. Поэтому мы по рации говорим, зачем ты выключил, почему. Көлікті рұқсат етілмеген жерге қоятындар қаптап кеткен. Қасымов бұған қаланың тарлығы себеп дейді. Сондай-ақ депутаттар 25 мыңға жеткен мас жүргізушілермен, аузынан темекісін тастамайтын қыз жүргізушілерге алаңдап отырған көрінеді. На правой руке телефон мобильный, на левой руке значит, сигарета еще за рулем. Нурғаным Сарина обижается, не только девчонки говорит. Ал жол ережесін бұзғандарға салынатын айыппұл азайып қалуыда мүмкін, себебі жағдайы нашарлаған халықтың қалтасы көтермейді. 14 миллиардтан астам қарыздың жартысы да қайтпаған. Сондықтан айыппұлды азайтуды сенаторлар да қолдап шықты. Әлияш Махмедияр, Ильяс Беркежан, Қамзанова, Информбюро, Астана.